Құрметті көрермен, біздің арнаға хабарласып өздеріңізді мазалаған сауалды қоя алатындарыңызды тағы да ескертеміз. Дәл қазір бізге хабарласқан көрермен бар, тыңдап көрейік. Сәлеметсіз бе? Саламатсыздар ма? Қандай мәселемен хабарласып тұрсыз? Мен мынау оңтүстік Қазақстан облысы Сарыағаш ауданы Ақтөбе ауыл әкімшілігінен, жаңа дәуір елді мекенінен. Менің мына қояйын деген сұрағым сіздерге, біздің ауылымызда медпункт жоқ. Мынау шал кемпірлер, жас балаларға баратын. Соған салып берсеңіздер, жәрдем берсеңіздер, соны мына жан жақты облысымызға, ауданымызға айтып. Бізде қазіргі медпунктімізде жаңағы жалғалып отыр. Медсестраларымыз, медбикелеріміз. Бізде ешқандай жағдай жоқ. Сол қоятын сұрағым сол еді. Осыны қарастырсаңыздар. Түсінікті, біздің тілшілеріміз эфир барысында сіздің сауалыңызға жауап іздейтін болады. Арнадан ажырамаңыз. Осыдан сәл уақыт бұрын арнамызға оңтүстік Қазақстан облысы Сарыағаш ауданы жаңа дәуір ауылының тұрғыны хабарласып, елді мекенде медпункт жоқ екенін айтып шағымданған болатын. Тілшілеріміз қазір хабарласып үлгерді. Көрерменнің сауалына оңтүстік Қазақстан облысы Сарыағаш ауданы әкімінің орынбасары Смайыл Тасқұлов жауап беретін болды. Сәлеметсіз бе? Саламатсыздар ма? Мәселеге қатысты не айтасыз? Мынау Сарыағаш ауданы Ақтөбе ауыл округіндегі жаңа дәуір елді мекені бойынша бізде жобалық сметалық құжаттарын дайындап 40 жер бөлінгенбіз. Соны біз облыстық денсаулық басқармасына өткізіп, келесі жылғы 2016 жылға құрылысына енгізіп отырмыз. Және де тағы бір айтып кететін жағдайымыз, осы ауылға біз келесі жылға мына газ жүргізу жұмыстарын биыл бастап жібергенбіз. Келесі жылы ол ауылға көгілдір отынды кіретін болады. Және де жаңағы жоғарыда айтып өткенде жаңа медпункт ауылға салынады. Жақсы, жауабыңызға рахмет. Мәселені тілшілеріміз қадағалайтын болады.